Сәлем достар, қыс мезгіліне осындай витаминге толы көкөністі болгар бұрышын қалай сақтау керек жайлы айтатын боламын. Менің каналыма тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Мен базардан көкөністі оптом сататын жерден 5 кило болгар бұрышын алып келдім. Өте свежий қылып алып келдім да, оны мінекейіңіз тазалап жатырмын. Ішіндегілерін артық керек емес өзектерінен ажыратып, оны жақсылап жуамын. Жуған процессім видеоға түспей қалыпты. Оны жақсылап жуып болғаннан кейін, оны сілкіп осылай тігінен қоясыздар. Өйткені ішіндегі артық сулары ағып кетуі керек. Тігінен қойып, кішкене 1 сағатқа, 2 сағатқа кептіріп аламыз. Осы ретте мен сіздерге болгар бұрышының пайдасы туралы айта кетейін. Болгар бұрышы адамның иммундық қорғанысын арттырады, қанның құрамын жақсартады, анемия болдырмайды және көптеген пайдалы витаминдер бар. Ол көруді жақсартады, адамның терісін жақсартады, шаштың, тырнақтың өсуін жақсартады. Өте денсаулыққа пайдалы. Ғалымдардың зерттеуі бойынша өте пайдалы көкөніс, ешқандай зияншылығы жоқ. Сондықтан әрбір хозяйка осылай өзінің отбасына, денсаулығына көңіл бөлгісі келсе, болгар бұрышын қыстай жеп тұруы керек. Бұл болгар бұрышы еркекке де, әйелге де өте пайдалы. Депрессияны жеңілдетеді, созылмалы шаршау синдромын, қант диабетімен ауыратындарға болгар бұрышының пайдасы зор. 1-2 сағат суы сорғып кепкен болгар бұрыштарымызды сілкіп таза пакетімізге сала бастаймыз. Кейбіреулер стакан құсап бір-бірінің ішіне кигізіп салады екен. Маған олай салған ұнамайды, өйткені ішін жыртып жіберуі мүмкін. Сондықтан мен осылай көлденеңнен өзіме ыңғайлы түрде саламын. Осылай морозилкаға салып, Құдай қаласа қыстың күндері пайдалансаңыздар, пайдасы өте зор. Менімен болғандарыңызға рахмет. Каналыма тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар.